Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгүм. Күн жакшы болсун байыл юлдаштар. Заман сөйле 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз. Адем эл менен өктөмсүйдү деп аталган радио берүүбүздө. Карашай Черкеш Республикасынын башчысы Рашид Темирезов, Кавказ Упрдорф Кунунун башчысы Александр Лукашукпан жолугушта юртумуздун жеринен өтө тарган федералдык жолдорду өрлөндүрүү менен байланыштуу кулуктун алын келеки планыларды тергеделер. Эслесуунун тамамында федералдык жолдордун онлогон километри эм ар жыл сайын куланууга берилет жаңы көпүрлөр салындылар. 2021 yılda federallık yollarının bir yoruqa iki kesege Çerkes kalasının Petigors betten kretağın yerden alıp Lenin oramına deyim, Emsmertnaya Balkadan ötetağın köprüden alıp Садовая selosuna burlatağın yerge deyim, sütüp Karashay Çerkes Respublikasının federallık yollarından 25 kilometreden artık 4 yol kutlar bolğanlar. Sol zat bastegende yolda yürüdün katnasuluk için oğaylı kafsız bolsın dep etilgen. Быйыл Черкес қаласына Невына мыс беттен кіре таған 12-ші километрлік участокта жолда 4 жолаққа дейін кеңейту бойынша құлықлар басланғандар. Бұлайда Садовая селосына бұрлатаған жерден алып, Карашай Черкес Республикасының бас қаласының Ставропольская эм набережная орамлары қашласқан жерге дейін созылған жол участогы ақында сөз барды. Тарих ілмілерінің докторы Даниэл Кедірниязов 15-16 ömürlerde Ноғай ордасы эм Қазақ ханлығы арасында байланыслар деген мақаласында бұлай язады. Ноғай ордасының эм 15-ші өмірдің ортасында ұйғынлаған Қазақ ханлығының байланыслары сөзсіз де үйкон әлмілік қызықсынуды тудырадылар. Сосы екі үкімет Орта Азиядың юртында халқылар ара қатынасларға үйкон себепліклерін тидіргенлер. 15-16 өмірлерде Ноғай Қазақ байланыслары қалай түзілген екендер. Өздеріне бойсынулы көшпелі өзбекілер мен шейбанитлер әлігі орта Эмкеру Қазақстаннан Мавренхра тайғанларынан соң балауларға көре ол 1500 ел күнбатарда Дешт эм Қыпшақ юртында яңы политикалық әлілер түзілгенлер. Тамамында Ноғай ордасының эм Қазақ ханлығының юртлары мажаласқанлар. Сосы екі үкіметтің арасында түзілген қатынаслар түрленгенлер эм олар бұқырлардың тысқы политикасының түрленуін де талаплағанлар. Бөтенде 16-шы өмірдің 80-ші жылдарында Қазақ ханлығының ішкі қиынлықларымен байланысты қазақлардың ұйғымлы эм бірлігі үйкон қауфлыққа ұшыраған заманларда ол зат артығырақ сезілген. 16-шы өмірдің соңғы жылдарында Қазақ ханлығының тарихының яңы шірегі орын тапқан. Айтпаға тиесілі, сол жылдарда Қазақ үкіметі Россия империясымен тар байланысларды түзіп аслағандар. Сол жылдарда қазақлар әлігі Керу Күнбатар, Құбыла, Күнтувар, Қазақстан юртларында яшайтаған ойрат руларын бойсындырмаға шалысқанлар. Ноғай юртларының өз өкіметтен таюларының ен сол ерлердің Қазақ ханлығының қосылуларының ақында 1557 жылда Москва қаласына Ноғай ордасының бие Исмайыл язған. Менім жиенлерім яйықтың арғы яғында бізден айырылып қалғанлар. Қазаттық патшасына қосылғанлар деп білдірген ол. Ноғай ордасының үлісілерінің қазақларға көшулерінің мәнесі сол. Тұқым ұрулары әуелгі яйлаулардың ұзақ болмаған жерлерде көшіп қонып жүрген Ноғай ордасының бір кесе қабатлары Исмайылдың политикасын жөнелісін яратпағандар. Сол оқ заманда қазақ патшасының күнбатар политикасын демеулегендер. Тамамында ноғайлардың сол ұрулары этникалық яқтан өздеріне юық болған қазақлардың санына қосылғандар. Балауларға көре қазақлармен бас деп ноғайлардың көлем саны алшын ұрулары біргілескендер. Қазақлардың тарихлық дестанларының білдірулерінші халықтың санына көлем санына алшынларының қосылуы себепле қазақларда ұрывлы тұрнеслер болғандар. Олар 300-ға айырылысқанлар, эм кешулерді бөліскенлер.
Алшынлар кішкей жүздің санына кіргендер. 16-17 өмірлерінің ызында озған біргелес қанлы соғыслар үкі ноғайдың әде мұрсатыларын азайтқанлар. Ен ноғайлар қалмықларға қарсылуды ете алмай баслағанлар. 1626 yılda Nuradin Qara Kelmamet Mirza bulay dep eskirgen. Menim atam Urmamet Mirza ölgünden son Urus Mirza'ga Entinbay Mirza'ga ülüskü adem payları tigendir. Olar öz ademlerin Bukhara'ga em Yurchenchke köşirgenler. 16-cı ömürdünün ortasında İsmail 200 mıña yuuk dayımlık askerdi ıslap turmağa bolğan. Soloq zamanda 1604 yılda işterek ikon noğaydın bəri de yerlerinden 60 mıña yuuk askerdi imağa amalıp tapkan. Ol zat 17-ci ömürdün basına ikon noğaydın yaşavşılarının sanının sezimli azayuun berkitedim. 1608 yılın 27 ноябрінде Ноғай елшілерінің беркітулерінші Үштерек бимен бірге оның үлісінде 40 мың адем қалған. Тарихлық білдіруілерге көре 1626-1631 yılларда қалмықлар Ноғайларының яйлауларын қазақларының юртларынан айырғанлар. Икон Ноғай юртының яшаушылары Эділ мен Яйықтың ортасында болған юртларды көлем санда таслап аслағандар. 1629 yılда Ноғайлардың жетекшілері өзлерінің үлісілеріндегі адемлердің кішкей Ноғай юртына Қырым аралына Юрченч ем өзгі үкіметлеріне көшулерін қаусыланғандар. 1611 yılдың июнь айында әлі іштерек би үйкон Ноғай юртынан көшіп кеткен. Орыс патшасының елшісі Пётр Вражский мен сөйлесулерінде іштерек өзінің балаларман, ем үлісілерінің қазақларман, ән басуына шығаяғын, ем ол зат Москваға патшалығына үйкон күнады тидірегін білдірген. Өзінің ағасы Нурадин Шейтеректің мырзалары Орыс службасына қызмет қылуға әскершілерді ібермесілер. Ол Штерек мырза өзінің үлісілерінің әдемлерімен ем қазақларымен оларға қарсы шығаяқ деп оны қорқысқан. Юсуфтың асабалары Кейк Уаттың іс орнына демеуледі ем оның ақында әрізлеген. 17-ші өмірдің 20-ші yıllarında Қара Келмамбет мырза қара адемлерді үлісілердің ішінде ысылау ем үлісілерді бұзылудан сақлау мұратта Москвадан ярдам іздеген. Адемлерінің үлісілерден өз ырқыларынан кетулерінен басқа болып, шапқындықлардың тамамында аманатқа алынатағанлардың саны да көп еді. Сол себепле 1604 yılдың ноябрь айында іштерек Қырымға шапқынлық етпеге ұнамаған. Ол Қырымға жол алса, оның үлісілеріне қазыдың үлісілерінің адемлері қалмықлар яде қазақ ордасы келеклер деп сақсынған. Олар бізім үлісілерімізді бұзғыш лаяқлар, бейкелерімізді, балаларымызды есірге алаяқлар деген мырза. Қазақлар да көлем санда ноғайлардың санына көше таған болғандар. Сол көшулер 16-шы өмірдің 20-шы, 30-шы, 1581-шы, 1582-шы yıllarda болғандар. Қазаттық патшасы Хозе Махмет 15 ұлыман бізде яшайды. 300 мың адем менім қазақларым боладылар деп язған 1535 yılда Ноғай ордасының жетекшісі Сейт Ахмет Шейдяк 1581 yılдың август айында Москвада қазаттық ордасының көп адемлері түрлі ерлерге Ноғайға Бухараға көшкенлер деген хабар яйылған. Ама Ноғай ордасының өрленуі жүрекке жеткендей болмаған. Ноғай ордасы өз санда Ноғайға дөнген қазақларды біркіте алмаған. Әлі өзінің рулығын коллективлерінен де айырған. Үйкон Ноғайлардың жетекшісі Орыс 1578 жылдың май айында Москваға жіберілген хатында қазақ ханларымен Ноғайлардың арасында ері сүрісілер копиялардан бербеттін түзілетағанын ашықлаған. 15-ші өмірдің 50-ші yıllarında 2-ші жартысында Керей ен Жәнібек сұлтанларының қолларындағы рулар ем қазақлар Құбыла Күнтуарға көшкендер. Ол зат берк болмаған көшпелі өзбеклердің өкіметтің шашылуын тездеткен. Күнбатар юртларда ноғайлар айрылғандар.
Аз болжалдын ішінде елікте сүрген Абдулхайырдың ұлының күші аз болған. Сол себеплі Абдулхайырдың қалдырған асабасын Белісуден Ноғай әм қазақ етекшілері белсініне күрескенер, өз күшілерін біргілестіргенер. Сондайларының санында Сибир ханлары Сайдек, Ибак, Маңғыт, етекшілері Абасбек, Муса, Ямгурчи, қазақ ханлары Жәнібек, Әмкерей болғандар. Икон ордадың ханы Ахмет өзінің әскерін әкелген заманда Ибак Шайх Хайдарды өлтірген. Ене сол заманларда Ноғай етекшілерінің арасында политикалық келіспеулер тұтанып баслағандар. Абдулхайырдың жиені Мұхаммед Шайбаниді, Астраханның ханы Қасым ен Ноғай бие, Едігедің жиені темір елғып алғандар. Сол себеплі Икон орданың ханы Ахмат Вақас ен Ибак көшілерін біргелестіргіп, Астрахан қаласын құрсағанлар әм Шибаниді Түркестанға көшіп кетпеге қыстағанлар. 1470 елдің қысында Түркестанға яу олып хан кері келген. Шибани Бухараға көшпеге амалсыз болған. 2 елден Шибани өз әскермен Дешт әм Қыпшаққа қайтқан соң, оны өз үртіна Ноғайлардың бие Муса алған. Ол затқа қарсы 50 мыңлық әскермен қазақ ханы Бұрындық көтерілген. Ама ол Ноғайларға еңілген әм арттайған. Едігенің әм хан ұрыстың заманларынан алып, қазақлардың әм Ноғайларының арасында белгіленген тарихта бұ бірінші түгісі болады. Сол заманларға дейін Ноғай әм қазақ етекшілері Абдулхайырдың асабасын бөлісіп құтылғандар. Әм Ноғай ордасыман қазақ ханлығының арасында политикалық күнделесілік баслаған. Ама 14-ші өмірден алып, 15-ші өмірдің соңына дейін 100 yılğa yuq zamandı Ноғай әм қазақ ырулары тынышлы әлерде қатнасқандар. Ноғайлардың мұрзасы Муса Абдулхайырдың ұлыман юқласқан болса да, ол өз қызын Сүйінш Ходжа ханға киеуге берген. Шибаниді Деш жерінде толы власті хан етпеге ұнамаған. Сөйтіп ол қазақлармен өз қатнасларын суытпасқа шалысқан болар. Муса бәрі Ноғай үлісілерінің иесі болмаған. Сол себеплі Ноғай ордасында көплеген қауғалар болып тұрғандар. Сөйтіп қазақларының генеалогиялық білдірулеріне көре Вақастың қардашы Құджаш өлтірілген. Өз кезуінде Құджашты Вақастың ұлары Муса әм Ямгурчи өлтіргендер. Өз шығармаларында Вақасты өлтіру ақында Матвей Маховский де жазады. Ама өтірі хронологиялық білдірулерді етеді. 1492 жылда шыққан епшілік бұйрығының документтерінде Вақас мырза деп белгіленді. А 1494-1495 жылдарда шыққан мағлұматтарда мырза деп Муса айтылады. Мусадың Құджашпан түгісулері ақында білдірулер Абдулгазизде де бар. Мырза Құджашқа еңілген соң Муза Хорезмнің сұлтаны Бүрекеттен ярдам іздеген. Аңламастан етілген шапқынлықтың тамамында Мырза Худжаш ұсланған әм Султан оны өлтірмеге деп бұйрық берген. Оның әскершілері ерлі яшаушыларды тонағанлар, қалғанлары шапқынлықларға бойсынғанлар деп жазылған. Сыр дарияның янында көшіп қонып жүрген Ноғайлар 15-ші өмірдің 80-ші жылдарында шейбанитлер мен күресуде қазақларды демеулегендер. Қазақ ханлығының еңде кең жұртлық экспансиясының шағы деп хан Касимның 1512-1520 жылдар иелік сүрген заманлары белгілі болған. Хан Касимның заманларында қазақ Уралдың етегіне дейін жеткендер. Ақ ордады өздерінің орталықтарына айландырғандар. Моғолстанның Күнбатар районларында көшіп қонып жүретаған Ноғай ырулары қазақ ханлығының санына кіретаған болғандар. Сол хан Қасымның иелік сүрген шағына қазақлар сарай шықты басып алғандар. 1519 жылда Ноғайлар қоңғысы қазақлар қосылып бізге қысаслық етеділер деп ызаланғандар.
Архив мағлұматларының беріктіктілерінші 1519 yılда Қазақ ордасы Яйық суының оң яғасында Ноғай мырзаларын қыстауман қуы баслағанар деп айтылған. Хан Қасым өлгеннен соң оның ұлларының арасында Явласу Яне бек тұтанған. Сол түзілген әллермен пайдаланып, Ноғайлар қазақларды сарашықтан босатқанар, әм оларды күнтуарға амалсыздан көшпеге қыстағанар. Ел язбалар yintığında bildirgençe Kasım'nın kardeşlerinin biri Cadi Khan, özünün ullarının biri Şigi Mırzaman İlyan Töbeden Kasım'da Ozğan soğusta ölgün. Khan'nın jiyeni Bulat Sultan öz ullarman birge Noğaylarga karşı soğuslarda yanlarını bergenler. 1530 yılda Noğaylar Kazak Khanlığın askerşilik yaqtan kötürede uatkışlağınlar. Noğay ordasının yetekşisi Şeydiak menimen birge yurtımda 15 ulumman Kazak Khanı Hozia Mahmet M 300 000 Kazaklarım yaşaydılar dep Moskvağa bildirgen. 1535 yılda Kazaklar Taşkent kalasın kursab alğanlar. Bu şapkınlık öz yemesin bermegen. 1536 yılda Noğaylardın mırzası Yusuf Kazaklarga karşı kötürülgen em olardın askerlerin kez üvlü kere uatkışlağan. Kazaklarının yağını hanı etip Noğaylardın saylağan ademi salıngan. Bir yıldan son Mağalistan'nın hanı Raşit Maveran Khan'nın özbeklerimen em Noğaylarman birgelesip Kazaklarının sağıtlı küşlerin yani bozukşlağan. Sol soğusta Kazak Khanlığının yetekşisi Tuğum em onuman birgesine 37 sultan yanların bergenler. Noğaylar bu soğuslarda belsini ortaşılıq etkenler. Yusuf Khan 1537 yıldın 25 sentyabrinde Moskvanın ulu knyazine bulay dep yazgan. Biz öz ademlerimizden Kazaklarga karşı barğamız em olardı yengemiz. Bi Yusuf'tun zamanlarında 1549-1554 yıllarda Noğay ordası Kazak Khanlığıman tınışlı baynanıslarda tutkan. İsmail'tin yelikte sürü zamanlarında en baman Sır Darya'dan majasında Noğay ordası ayrılgan. Mında Şih Mamay'dan yurtu dep berkitedi. Gerbeşteyn. Sonunda bu yurtka 6 ul degen at berilgen. Bu yurtta Şih Mamay'dan 6 ulu başlağan. Yusuf'tun kündesi Şih Mamay'dan ulları öltürgenden son olar balen çekeri İsmail'a karşı kötürülgenler. Olar öz ademlerimen en basuğunun arğı yağalarında koşup konup yürgünler. Noğay mırzasına boysınmağa anlamağınlar. 1557-1559 yıllarda Noğay ülüslerinde aşlıq en buzğunlıq yayılgan. Tarihşi Piotr Ivanov'tun yazuvınışı, Orta Aziyadın sülerinin kengiligine kumulüvüdün barısında Noğaylar erte olsın, keş bolsın, Kazaklarman soğuspağa kerek ediler. Noğay mırzaları, ülüslerinin ayrılısuları, em olardı Kazak Khanlığının kosuluğuna akında jiye bildirip turganlar. Haq Nazar'dan patşalıqtı sürgün zamanda Kazak Khanlığı əvelge kuatlığın östürgün. Kazaklar en basuğunun yağasından alıp Aral denizine deyim yerlerde bilegenler. 16. ömürdün 60. yıllarının sonunda Sibir Khanlığının patşasının ornun Kuchum bayrılağan. Ol Bukharaman em Noğay mırzalarman kardeş adanasılıq baylanıslarda tüzgün. Sütüp olu em asabası əleydi Ükkon Noğay ordasına yetekşesinin kızına ülendirgen. Kızın Akmurzağa keuge bergen. Noğay ordasının arbatında şaşılığı sebeple köplegen Noğay ülüsleri Kazak Khanlığına kosılganlar. Noğay babırdaslarımız Kazaklarman karısqanlar. Böz belgili Noğay mırzası İsmail'dan jiyeni Ormanbet ölgünden son, ol 16. ömürdün sonunda belsinlengen. Balaularga kure Şih Mamay'dan ulları yetekşilegen 6 ul ülüsünün Noğayları Kışkey Jüzdün Kazaklarının arasında sıngenler. Dep yazadı tarih ilmilerinin doktoru Daniel Kadirniyazov 15-16 ömürlerde Noğay ordası em Kazak Khanlığı arasında baylanıslar degen makalasında.
Бәлі ұласылар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.